Ақтауда музыкалық вояж байқауының қорытынды кезең өтті. Жарысқа жиналған жас өрендері өз өнерлерін сарапқа салды. Үздік деп танылғандар республикалық халықаралық конкурсты бақсынау мүмкіндігіне ие болады. Талайды талантымен таңғалдырған әншілер туралы әріптесім Жансая Оразбайдың бейне материалында. Музыкалық вояж ән байқауы бұл 27-ші рет өткізілді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, өнер додасының ауқымы жыл санап кеңейіп келеді. Жүздеген өнерпаздардың арасынан ақтық сайысқа жолдама алғандардың бірі Нұрболат Наурызбек. Ол осыған дейін 3 рет үздіктер қатарынан көрінген, осы жолы да жеңетініне сенімді. Музыка менің өмірімді десем де болады. Бүкіл осы музыкамен айналсам, музыканы жақсы көрем. Вокалды жақсы көрем. Осы жылы 2019 жақсы табыстар әкеледі деп ойлаймын. Гран-при алам деп өзіме сенімдімін. Басқа қатысушыларға да сәттілік тілеймін. Тек гран-при алмаса да, тек тоқтап қалмай, ары қарай өздерінің карьерасы жалғастыра берсін деп ойлаймын. Сәттілік. Ақтық сайысқа жолдама алған 21 қатысушы өнер майталмандарымен бір ай бойы жұмыс жасаған. Олар ән, би, актерлік шеберлік сабақтарынан дәріс алды. Жалпы іріктелген өнерпаздар жас ерекшеліктеріне қарай 3 топқа бөлініп өнер көрсетті. Би ден сабақ беретін хореографтарымыз осы конкурсанттардың каждыйның артына би қойылымын қойып, және де вокалистің өзін дайындауға бір ай бойына жұмыстанды. Актер шеберлік сабағынан өтеді, пластика сабағынан өтеді, сосын сценическая речь дейді ғой, енді дұрыс сөйлеу бағытында. Музыкальный вояждың бір ерекшелігі біздің өзіміздің қатысушы балаларымыз, мысалы, жүргізуші бағытында жұмыстанады еще. Оны бүгін тамашалап өздеріңізде көресіздер. Сондықтан да жыл сайын өтетін сайыс қазіргі рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша, және де жастар жылының бағдарламасына орай үлкен дәрежеде өткізіп жатырмыз. Бұл сайыста қатысушылар тек ән айтумен шектелмейді. Олардың сахнада өздерін ұстауы, әніне сәйкес қимыл қозғалыстар жасап билеуде ескеріледі. Айта кетейік, жарыс жеңімпаздары Алматы қаласында өтетін Бозторғай халықаралық байқауына қатысатын болады. Жансая Оразбай, Саламат Қайыпов, Каспи ақпарат.